Абай облысы мәслихатының кезекті 8-ші сессиясында халық қалаулылары өзекті тақырыптарды талқыға салды. Жиын кезінде депутаттар сауал жолдады. Депутат Риза Молдашева балалар лагерлерінің жағдайы сын көтермейтінін қозғап, депутаттық сауалында жасқанат лагеріне жөндеуге бөлінген 56 миллион теңгенің қалай жұмсалғанын тексеруді сұрады. Облыстық мәслихаттың кезекті 8-ші сессиясы өтті. Осы уақыт аралығында облыс үшін маңызды мәселелерді көтермеген депутаттар да бар. Дегенмен өзекті проблемаларды қозғап жүрген халық қалаулылары да жоқ емес. Мәселен, кешегі жиында Абай аймақ медиа холдингінің директоры Риза Молдашева депутаттық сауал жолдады. Депутат балалар лагерлерінің мәселесін көтерді. Балаларға арналған бірнеше нысанның талапқа сай емес екенін айтып, нақты мысалдар келтірді. Жаңа демалыс орындарына тәуелсіздік алғаннан бері жаңартылмағандығына куә болдым. Алғашқы барғанымыз балалар үйінің тәрбиешілеріне, тәрбиеленушілеріне арналған арбитражный лагері. Ата ана қамқорлығынан тыс қалған жетім балалар осы лагерьде бүкіл үш ай демалыстарын өткізеді екен. Бір бөлмеде 15-20 баладан орналасқан. Қыз балалар мен ұл балалардың жатын бөлмелері қатарлас. Зорлық зомбылық көбейіп тұрған уақытта жасөспірім қыздарымызды кездейсоқ қауіптен қорғауымыз керек деген оймен спорт жаттықтырушысы ер адамның бөлмесінің қыздардың бөлмесімен қатарлас жататынына байланысты ескерту жасауымызға да тура келді. Депутат қаламыздағы нөмірі 36-шы мектептің балансындағы жас қанат лагеріне де барған. Бұл нысанның да жағдайы сын көтермейді деді. Оны ағымдағы жөндеуден өткізуге бюджеттен 56 миллион теңге қарастырылып отыр. Депутат осы қаражаттың мақсатты жұмсалуын тексеруді сұрады. Жатар төсектер, темір сетка, матрастар жоғары айтып кеткен лагерлерге дейін. Бұл лагерде биыл жөндеу жұмыстарына бюджеттен 56 миллион теңге қаржы бөлініпті. Ағымдағы жөндеуге. Жөнделген іштеген көрмедім. Бүгінгі депутаттық сауалымды пайдаланып отырып, облыстық білім беру басқармасы мен тиісті бақылау органдарына осы 56 миллион теңге қаражаттың мақсатты жұмсалуын тексеруін сұрағым келеді. Жиын кезінде депутат ақын Мерей қарт екі өзекті мәселені көтерді. Олардың бірі жылу беру маусымына дайындық жайлы болды. Бұған қоса Мәңгілік ел көшесін асфальттау туралы сұрақ қойды. Жауапты мамандар бұл бағытта депутаттармен бірге тығыз қарым-қатынаста жұмыс қолға алынатынын айтты. Рүсем Қайратұлы, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.